Армыстар қымбат телекөрермендер, облыстың бастанасында қортынды жаңалықтар студияда Нұрсултан Тілектесов. Алдымен аңдатпа. Өңірде карантиндік шаралар енгізілгелі 9 айдан асты. Шектеулер облысымыздың әлеуметтік экономикалық дамуына қалай әсер етті? Экономиканың басым бағыттар бойынша оң өсім сақталды. Өнеркәсіп, инвестиция, баспана және құрылыс салу саласында өсім қарқыны бойынша облыс еліміздегі орташа көрсеткіштерден асып отыр. Тәуелсіздік күні қарсаңында еліміздің дамуына және өңірдің көркеюіне өз үлесін қосқан түрлі сала мамандары марапатталды. Аққайың ауданында тағы бір жаңа сүт фирмасы ашылды. Биыл Қазақстанда 20 сүт фирмасының құрылысы аяқталады. Оның 5-еуі біздің облыста, яғни әр 4-ші кешен. Келер жылы бұл жұмысты жалғастырмақ ниеттеміз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтады. Егемендікке қол жеткізіп, оны дүниеге паш ету бір бөлікте, оны сақтап қалу одан да зор міндет екенін еске салды елбасы. Біз байтақ даланың заңды мұрагеріміз, бұл ата-бабамыздың аманаты. Осыны ешқашан ұмытпауымыз керек, деді тұңғыш президент. Бұрынғы кеңес одағы құлаған тұста дүниедегі ең үлкен экономикалық дағдарысты артта тастап, қазіргі жаһандық пандемияны да еңсеріп отырмыз. Осы басымызға түскен сынақтар бізді шыңдап, рухымызды күшейтіп, жігерімізді арттырды. Ортақ мақсатқа жұмылуымызға түрткі болды. Қазақстанның даму мен өркендеу жолында үнемі алға басу үшін қолдан келгеннің бәрін жасап, берік негіз қалыптастырдық. Әр елдің ең ұлы, ең қастерлі мерекесі бар. Біз үшін ол тәуелсіздік күні. Бүгін біз сол тәуелсіздіктің 30 жылдығына қадам басып отырмыз. Бұл жұртымыз үшін мерейлі белес, зор қуаныш. Еліміздің жаңа дәуірі, жарқын жетістіктеріміздің жаңа кезеңі басталды деген сөз. Біздің бағындырар белесіміз бенен шығар шыңымыз әлі алда. Баршаларыңызды сол мақсаттарға қол жеткізіп, Қазақстанды өркениетті 30 елдің қатарына қосу үшін аянбай қызмет етуге шақырамын. АҚШ президенті Дональд Трамп тәуелсіздік күніне орай мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың атына құттықтау жеделхатын жолдады. Жеделхатта Дональд Трамп Қасым Жомарт Тоқаевты және барша халқымызды ел тәуелсіздігінің 29 жылдығымен құттықтап, Қазақстанның Орталық Азиядағы бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтау және өркендеу жолында 30 жылға жуық уақыт көш бастап келе жатқанын айтқан. Сонымен қатар Ресей президенті Владимир Путиннің құттықтау жеделхаты да келіп түсті. Владимир Путин өзінің құттықтауында Қазақстанның әлеуметтік, экономикалық және ғылыми, техникалық даму үстінде зор табысқа қол жеткізгенін, әлемдік аренада үлкен беделге ие екенін, халықаралық өзекті проблемаларды шешуде маңызды әрі конструктивті рөл атқаратынын атап өткен. Қазақстан президенті ретінде менің басты міндетім әлеуметтік әділдікті сақтап, халықтың әл-ауқатын жақсарту. Қасым Жомарт Тоқаев тәуелсіздік күні қарсаңында өткен рәсімде осы жылда қорытындылап, алдағы басты бағыттарға тоқталды. Мемлекет басшысы биыл бастаған саяси реформалар келесі жылда жалғасатынын айтты. Әзірге нақты қандай екені белгісіз, бірақ президент жаңа кешенді жоспар көп ұзамай жарияланатынын мәлімдеді. Қасым Жомарт Тоқаев билік тізгінін алған күннен бастап реформалар жүргізілетінін айтып келеді. Оның бір қатары атқарылды, ал кейбіріне пандемия кедергі болды. Дегенмен жаһанды жайпаған жұқпалы дертке, қатаң карантинге қарамастан президент халықтың экономикалық белсенділігі сақталғанын атап өтті. Дағдарысқа қарсы шаралардың арқасында шағын және орта бизнес өкілдерінің несиелері кейінге шегеріліп, салықтан босатылды. Табыссыз қалған азаматтарға жәрдемақылар төленді. Халқымыз жанашылық пен қамқорлықтың, ұйымшылдық пен береке бірліктің озық үлгісін көрсетті. Волонтерлер қозғалысы жалпы ұлттық сипатқа ие болды. Дәрігерлер мен мұғалімдердің, тәртіп сақшылары мен әскери қызметшілердің күнделікті өміріміздегі маңызды рөлін айқын сезіндік. Қауіпті дертпен күрестің тиімді жүйесі ең алдымен солардың табанды еңбегінің арқасында қалыптасты. Елімізде карантин және төтенше жағдай режимі уақытылы енгізілді. Эпидемияға қарсы кешенді іс-шаралар үшін 350 миллиард теңгеден астам қаржы бөлдік.
Сондай-ақ, бұл 4 миллион азаматтың зейнетақысы мен әлеуметтік жәрдемақысы өсті. Тұрмысы төмен 500 мыңнан астам отбасының балаларына кепілдендірілген әлеуметтік көмек енгізілді. 6,5 мыңнан астам әлеуметтік коммуналдық транспорттық инфрақұрылым жобаларына 1 триллион теңге бөлінді. Келер жылы тағы 400 миллиард теңге қарастырылған. Мәдениет саласы қызметкерлердің жалақысы 50, дәрігерлердікі 30, ал мұғалімдердікі 25% артты. Мұның бәрі әлеуметтік әділдікті сақтап, халықтың әл-ауқатын артыру үшін жасалған шаралар. Президент тәуелсіздіктің 30 жылдығында осындай ел үшін маңызды бағыттар ең негізгі болып қала беретінін айтты. Мұны сарапшылар да құптап отыр. Түккеде пайдасы жоқ акциялармен атап өтпейміз. Біз нақты іс-әрекеттермен, нақты жобалармен көрсетеміз. Көп істеріміздің негізінен әлеуметтік осал топтарға қарай бағытталатын болады. Соның ішінде жастарды қолдауға, әйел азаматтарды қолдауға, мүгедек жандарды қолдауға негізгі бағыттарымыз, бағдарламаларымыз бағытталатын болады дейді. Өткенге бұрылмаймыз. Өткенді көксеушілер енді оны қою керек. Біз тек қана алға қарай жүреміз. Енді алғаның қай жақ екенін анықтауымыз керек. Оны ісімізбен, жігерімізбен, білімімізбен біз алға деген мәселені анықтап, сол бағытта болуымыз керек. Мемлекет басшысы білім мен ғылым да басты назарда болатынын айтты. Ол үшін 2025 жылға дейінгі білім мен ғылымды дамыту бойынша жаңа мемлекеттік бағдарламада іске қосылды. Биыл жаңа экологиялық кодекс әзірленіп, саяси реформалардың алғашқы пакеті де жүзеге асырылды. Билік пен қоғам арасындағы сындарлы диалог лайықты жалғасын тапты. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінде білім беру және денсаулық сақтау мәселелері, сондай-ақ саяси жаңғырудың негізгі бағыттары талқыланды. Ұлттық кеңестің бастамасымен 9 заң қабылданды. Тағы 7 заң жобасы қаралып жатыр. Бұл кеңес жұмысының қажеттігі мен тиімділігінің айқын көрінісі. Біз басшылардың жаңа буынының дайындауға баса мән бердік. Президенттік кадр резервіндегі жастардың жартысынан көбі қазірдің өзінде жауапты қызметтерге тағайындалды. Жобаның келесі кезеңінде қоғам мүддесіне адал көшбасшыларды іріктеуге ерекше назар аударамыз. Пандемия мемлекеттік басқару жүйесіндегі жалпы қоғамның осал тұстарын да ашып берді. Сондықтан президент олардан сабақ алуға шақырды. Ал күрделі кезеңдегі кедергілерді еңсеруге атсалысқан әр азаматқа алғысын айтты. Ендігі мақсат еңбекті есереп, тәуелсіздіктің 30 жылдығында жаңа жемістерге жету. Тәуелсіздік мемлекетіміздің алтын діңгегі, дербестігіміздің берік негізі. Тарихи бай, тамыры терең қазақ елі үшін бұдан асқан қастерлі құндылық жоқ. Оны ең қымбат қазынаға, ең асыл аманатқа балаймыз. Сондықтан бабалар аңсаған тәуелсіздіктің қадырын жан жүрегімізбен сезінеміз. Егемендік әр халыққа бұйыра бермейтін баға жетпес бақыт. Қарапайым заттар экономикасы жобаларын тиімді жүзеге асыру үшін мемлекет тарапынан қолдауды ұлғайту қажет. Үкімет отырысында осылай деген премьер-министр Асқар Мамин жеңілдетілген несие беру бағдарламасына түзетулер енгізуді тапсырды. Ұлттық экономика министрлігі бұл бағыттағы жұмыстарды бір ай ішінде дайындауы тиіс. Қазір жобаларды тиімді жүзеге асырып отырған аймақтар арасында Қостанай, Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Алматы және Түркістан облыстары көш бастап тұр. Бағдарлама отандық өндірісті дамытудың инвестициялық құралына айналуы тиіс. Себебі президент тапсырмасына сай оны қаржыландыру көлемі 1 триллион теңгеге дейін артты. Пандемияға қарамастан жобалардың саны 900-ден 2600-ге дейін жетіп, 2,5 еседен астам өскенін көріп отырмыз. Ал олардың сомасы 3,5 есе артып, 216 миллиард теңгеден 700 миллиард теңгеге дейін жетті. Осы жобаларды іске асыру нәтижесінде жұмыс орындарының саны 20 мың болады деп жоспарланып отыр. Жыл сайын облыс 15 шақты жаңа сүт фермасын іске қосып, шикізат көлемін ұлғайтпақ. Осы мақсатта жыл соңына дейін 5 кешеннің құрылысы аяқталмақ. Олардың біреуі Аққайың ауданында орналасқан. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов жаңа нысанның жұмысын көріп қайтты. Зенченко әулеті біздің облыста ғана емес, республика төңірегінде танымал. Иван Зенченко еңбек династиясын жалғастырып келеді. Биыл серіктестік жаңа сүт фермасының құрылысын аяқтайды. 10 мың бас қара малға шақталған кешенде жылына 30 мың тоннаға дейін сүт сауылады. Осындай кәсіпкерлерді қолдау мақсатында мемлекет тарапынан 3 миллиард теңге бөлінді.
Алдымызға үлкен міндет қойып, біртіндеп жүзеге асырып келеміз. Нарықты жергілікті өніммен толтыруымыз керек. Ол үшін көбірек сүт сауып, қайта өңдейтін зауыттарды шикізатпен қамтимыз. Биыл Қазақстанда 20 сүт фермасының құрылысы аяқталады. Оның 5-еуі біздің облыста, яғни әр 4-ші кешен. Келер жылы бұл жұмысты жалғастырмақ ниеттеміз. Ауданға жұмыс сапармен шыққан Құмар Ақсақалов қайта жаңарту жүріп жатқан Растан серіктестігіне хат басын тіреді. Мұнда сүт, май, ірімшік, сүзбе сияқты өнімдер әзірленеді. Биыл кәсіпорын жаңа цехті іске қосып, ашымал сүт өнімдерін де шығарады. У нас сейчас порядка... Қазір 294 миллион тоннаны шығаруға мүмкіндігіміз бар. Жаңа цехті іске қосқаннан кейін оны 450 мың тоннаға дейін жеткізбекпіз. Бір жарым есеге көп болады. Қазір ірімшік өндірісін қолға алып отырсыздар. Сүт одағы жаңа желіні қосқан соң ішкі нарықпен қатар экспортқа да шығара аламыз. Бүгін облыс аумағында 80 шақты қайта өңдеу кәсіпорны бар. Шамамен сүт, ет және макарон өнімдерінің 330 түрін шығарады. Тоқтар ғалым, Әсел Оразбаева, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі. Өңірде карантиндік шаралар енгізілгелі 9 айдан асты. Десе де шектеулер облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына айтарлықтай әсер ете қойған жоқ. Еш кәсіпорын өз жұмысын тоқтатпай, керісінше кей өндіріс ошақтарының жұмыс қарқын артқан. Одан бөлек өңір инвестиция тартудан құрылыс саласы бойынша да республикалық орташа көрсеткіштен асып түсті. Бүгін облыстық әкімдікте жыл қорытындыланып атқарылған шаралар тізбектелді. Келер жылға жоспарлар сақталды. 226 миллиард тенге. Бұл жыл басынан облысқа тартылған инвестиция көлемі. Былтырғымен салыстырғанда 20%-ке көп. Аталған соманың басым бөлігі әрине ауыл шаруашылығы және өндіріс саласына жаратылмақ. Өйткені өңірде бұл қос сала қарыштап дамып келеді. Тіпті наурыз айынан бастап енгізілген карантин де облыстың экономикасына айтарлықтай кері әсерін тигізе қойған жоқ. Экономиканың басым бағыттары бойынша оның өсім сақталды. Өнеркәсіп, инвестиция, баспана және құрылыс салу саласында өсім қарқыны бойынша облыс еліміздегі орташа көрсеткіштерден асып отыр. Өңір 9 ай бойы карантин режимінде өмір сүріп жатыр. Осыған қарамастан бірде бір кәсіпорын жұмысы тоқтатқан жоқ. Егер облыс экономикасының басым бағыттарына тоқталар болсақ, ауыл шаруашылық саласының жалпы өнім көлемі биыл 760 миллиард теңгеден асты. Осылайша 2020 жылға қойылған меже мен жоспарлар толығымен орындалды. Қиын қыстау кезең мен құрғақшылыққа қарамастан диқандарымыз мол өнім алып, пайдаға кенелді. Десе де жыл соңына дейін және келер жылы атқарылатын шаруа ауқымды. Біз жылдың басында 10 ферманың құрылысы бастаймыз деген жоспарымыз болған еді. 11 ферманың құрылысы басталып кетті. Сол нәтижесінде осы өсім қамтамасыз етіліп отыр. Кеше ғана Аққайын ауданында бір ферманың аштық. Иван Зинченко шаруа қожалығында енді жылдың аяғына дейін 4 ферманың құрылысы бітіп, ашайын деп отырмыз. Ол Айыртау ауданында, Қызылжар ауданында, Мағжан Жұмабаев ауданында және де Уәлихан ауданында. Келер жылы тағы 10 сүт фермасының құрылысы басталмақ. Түйткілдер де жоқ емес. Мысалы, бүгінде құс фабрикаларының жұмысы тежелген. Тиісінше өндірілетін жұмыртқа және құс етінің көлемі едәуір төмендеді. Бұл күзде болған құс тұмауының әсері. Ал құрылыс саласы жоспарға сай дамуда. Бүгінде Петропавл қаласының өзінде 40 учаскеде баспана салынып жатыр. 14 үй жекеменшік компаниялардың қаржысына бой көтереді. Нұрсұлтан Тілектесов, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Петропавлда облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметовтің қатысуымен 16 желтоқсан Қазақстан Республикасы тәуелсіздік күніне арналған салтанатты жиын өтті. Шара барысында еліміздің дамуына және өңірдің көркеюіне өз үлесін қосқан мәдениет саласының өкілдері Қазақстан Республикасы президентінің және облыс әкімінің алғыс хаттарымен құрмет грамоталарымен марапатталды. Аида Сапатаева Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрының актрисасы. Бұл салада 20 жыл еңбек етіп келеді. Тәжірибелі сахнагер түрлі деңгейдегі байқаулардың жеңімпазы. Қызықты да мағыналы рөлдермен өз көрермендерін тәнті етуде. Бүгін Аида Ілиясқызының өнері бағаланып, елдің мәдени дамуына қосқан үлесі үшін Қазақстан Республикасы президентінің құрмет грамотасымен марапатталды. Бұл енді маған жасалған назар.
көңіл. Деп білем, болашақта мен жетпей жасалмай қалған, әлі жасалатын, өнеріме мүмкін қолпаштауда болатын шығар. Бұған дейінгі жасаған еңбектеріме рахмет деп та біліп жатырмын. Әрине, ең бірінші рахмет айтатын бұл біздің тәуелсіздігіміз. Ол болмаса, мен бүгін бүйтіп сіздердің алдыңызда сайрап тұрмас едім. Облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов жиналғандарды мейраммен құттықтап, тәуелсіздік жылдарында өңірімізде санаулы жұмыстар атқарылғанын атап өтті. Тәуелсіздік бізге қасиетті ұғым. Тәуелсіздіктің арқасында біз осы деңгейге, осы жетістіктерге жетіп отырмыз. Соны өзіміз қатты бағалаймыз. Сондай-ақ бүгінгі шарада халық алғысы медалімен Ирина Колесникова марапатталды. Ирина облыстық қуыршақ театрында суретші-модельер қызметінде 10 жылға жуық жұмыс істеп келеді. Ол әріптестерімен бірге төтенше жағдай кезінде әдеттегідей қойылымдарға арналған киім-кешектерді емес, 100-ден аса медициналық маска тіккен, қайырымдылық жасап, халыққа тегін таратқан. Я не обучалась. Ауру өршіп тұрған кезде бір ауыздан әріптестерімізбен қолымыздан келетін бір іс жасайық деп шештік. Осылайша маска тігіп мұқтаждарға тараттық. Ол кезде естеріңіз де болса, бетперделердің бағасы қымбат, тіпті адамдар табалмаған кездер болды ғой. Ал біз болсақ, оларды тегін тараттық. Шара барысында абыройлы қызмет етіп жүрген облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына қосқан елеулі үлес және қоғамдық өмірге белсенді араласқаны үшін мәдениет саласының бір топ майталманы 16 желтоқсан тәуелсіздік күніне орай марапаттарға ие болды. Жанбота Естайқызы, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі. Тәуелсіздік күніне орай Республикалық кәсіподақтар федерациясының атынан өңіріміздің бір топ азаматы еңбек даңқы төсбелгісімен, құрмет грамоталарымен және алғыс хаттармен марапатталды. Марапатқа ие болғандардың арасында Киров атындағы зауыттың маманы Санат Мақанов та бар. Кәсіпорында 15 жылдан бері ұста болып еңбектенетін ер адам түрлі техниканың қосалқы бөлшектерін әзірлейді. Тәуелсіздік күні қарсаңында еңбек даңқы төс белгісін алу өмірімдегі маңызды оқиғалардың бірі, дейді Санат Сембайұлы. Дәл осы мерекеде еңбегім еленіп марапатталып жатқаныма қуаныштымын. Туған туыстарыма, әріптестеріме үлкен рахмет. Еліміз аман, тәуелсіздігіміз баянды. Мұндай марапат қазақстандықтарға 3-ші жыл қатарынан табысталып келеді. Облыстық кәсіподақтар орталығының төрағасы Ерік Нұрақаевтың сөзінше, төс белгінің тәуелсіздік мерекесінің қарсаңында берілуі бекер емес. Себебі ел мен халықтың игілігі үшін еңбек етіп, мемлекетіміздің дамуына елеулі үлес қосып жүрген азаматтар назардан тыс қалмауы тиіс. Бұл марапаттың дәрежесі өте жоғары. Бұл тек қана еңбек адамына берілетін марапат. Сондықтан да еңбек даңқы деп аталады. Алдыңғы жылы біздің бір азамат Уәлихан ауданынан малшы азамат алды. Міне, арада бір жыл өтіп, бүгін біздің осындай Киров заводының жұмысшысы алып отыр. Сонымен қатар бұл күні Қазыбек Байболов атындағы облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің және облыстық олимпиада резервінің мамандандырылған мектеп-интернат колледжінің мамандарына алғыс хат пен құрмет грамоталары табыс етілді. Майгүл Сейілбек, Юрий Ысқақов, жаңалықтар қызметі. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні қарсаңында солтүстік Қазақстан облысының полиция департаментінде 70-ден астам маман марапатталды. Олардың арасында полицейлер, ардагерлер, волонтерлер, сондай-ақ өңірдегі шаруа қожалықтарының басшылары бар. Басты ұлттық мереке қарсаңында облыстық полиция басшылығы өткен жылдың алдын ала қорытындысын шығарды. Дәл осы 2020 жылы полицейлер ел тарихында тұңғыш рет қауіпсіздікті ғана емес, жерлестерінің денсаулығын да қорғап алдыңғы қатарда тұрды. Заступая на службу, сотрудники полиции носят свой. Полицейлер өз өмірлері мен денсаулығына қауіп төндіре отырып, елдегі тұрақтылықты сақтауға өз үлесін қосып жатыр. Полицейлердің ерлігі мен батырлығын ел басшылығы әрдайым жоғары бағалайды және азаматтардың құрметіне лайық. Солтүстік Қазақстан облысында полиция қатарында адам өмірін құтқарғандар үшін мемлекеттік марапаттарға ие болған офицерлер мен сержанттар бұл наградаларға лайық. Атақтар, медальдар, төс белгілер, грамоталар және алғыс хаттар санитариялық нормаларды сақтай отырып, облыстық полиция қабырғасында ондаған офицерлер мен сержанттар марапатталды. Марапатталғандардың қатарында волонтерлер де бар. Это, конечно, гордость. Біз полиция қызметкерлерімен бірге жұмыс істейміз. Әрине, мені құттықтағанына таң қалдым. Бүгінгі марапат бүкіл командамызға
тиесілі ортақ награда. Шаруа қожалықтарының басшыларда назардан тыс қалмады. Ұзақ жылғы ынтымақтастық жолдардағы форс-мажорлық жағдайлар кезінде қолайсыз ауарайына қарамастан көмек көрсеткен үшін Аққайын және Қызылжар ауданынан келген жауапкершілігі шектеулі серіктестік директорлары Қайрат Қаскербаев пен Леонид Рапацевич алғыс хаттармен марапатталды. У меня много наград. Менде көптеген марапат бар, бірақ бүгінгі марапаттың орны бөлек. Бұл біздің ұжымға көрсетіліп отырған сый құрмет. Әріптестігіміз болашақта жалғасын табады. Сондай-ақ тәуелсіздік күні қарсаңында 8 офицер мен сержант арнайы атаққа ие болды. Майгүл Сейілбек облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Тәуелсіздік күні қарсаңында облыстың ауруханада үздік мейірбикелерді анықтау игі дәстүрге айналған. Бұл медицина мамандарының атқарған жұмысын бағалау ғана емес, сонымен қатар мамандық беделін арттыру мақсатында ұйымдастырылған шара. Дәстүрге сай жеңімпаздарға 150-200 мың теңге көлеміндегі сертификаттар табысталды. Үздік қызметкерлермен арна тілшісі тілдесіп қайтты. Көпсалалы облыстық аурухананың сәулелі диагностикалық бөлімінің рентген лаборанты Ғали Жумалин бүгін үздіктерін қатарынан көрінді. 2009 жылы Солтүстік Қазақстан медициналық колледжін тамамдап, облыстық ауруханаға мергер болып қызметке орналасады. Сайысқа қатысушының жұмыс тәжірибесі біліктілігімен аурухананың қоғамдық өміріне белсенді араласуы ескерілді. Жеңімпаздардың ішіндегі жалғыз ер адам Ғали Бақытұлы 150 мың теңгенің сертификатына ие болды. 10 жылдық еңбек өтілі бар мергер коронавируспен күрестің оңай еместігін айтты. Бірінші толқында бізге қиынырақ болды, өйткені біз ол инфекциямен алыс болдық, таныс болмадық. Ал екінші толқында енді бір кішкене өз-өзімізді қолымызға жинап, біріктіріп барлық мамандар сол бір ретпен алға басып келеміз. Мереке қарсаңында осындай сыйлыққа ие болам деп үміт еткен жоқпын да, ойлаған жоқпын. Еліміздің басты мерекесі тәуелсіз күні қарсаңында үздік мейірбикелерді анықтау облыстық ауруханада дәстүрге айналған. Бұл сайысты тәуелсіздік мерекесі қарсаңында өткізуді дәстүрге айналдырдық. Байқауға хирургия, параклиникалық және тері венерологиялық бөлімдердің мейірбикелері және биыл қосылған перинаталдық орталық, онкология мен кардиологиялық ауруханалардың мейірбикелері қатысып үздіктер анықталды. Айта кетейік, мейірбикелер аталмыш сайысқа арнайы дайындалған емес. Олар әдеттегідей күнделікті жұмысын мүлтіксіз орындаудың арқасында жеңіске жетті. Бүгін осы еңбектері еленіп, 150-200 мың теңге көлеміндегі сертификаттарға ие болды. Жанбұтай Сайғыз, Әділ Міршанов, жаңалықтар қызметі. Хабарымызды жалғастырамыз. Ел тұрғындарына қол жетінді медициналық қызмет көрсету мемлекет алдында тұрған басты міндет. Қазақстанда 2016 жылдан бастап медициналық сақтандыру қоры бағдарламасы жүзеге асырылып келеді. Ол халықты сапалы, ең бастысы тегін медициналық қызметтермен қамтамасыз етуге бағытталған. Тайынша көпсалалы ауданаралық ауруханасында оңалту палатасы осы жылдың бірінші қаңтарынан бастап жұмыс істейді. Олар медициналық ұйымның бірнеше бөлімшесінде бар, және оңалтуға арналған бір орын хирургия бөлімшесіне де медициналық сақтандыру қоры бойынша орналастырылған. Оңалту емне бізде физиопроцедуралар, массаж, емдік дене шықтыру мен гимнастика кіреді. Сондай-ақ көрсеткіштерге сәйкес симптоматикалық емдеу әдістері де жүргізіледі. Бағдарлама бойынша бізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры арқылы келген науқастар үшін палата бар. Олар белгіленген жоспар бойынша оңалту орталығына жатқызылады. Бұрын біз оларды облыстық ауруханаға немесе Көкшетауға жіберетінбіз. Қазір көптеген пациенттер бізде емделуде. Айта кету керек, медициналық мекеме инсульт алған науқастарды да қабылдайды. Олар үшін ауруханада арнайы орталық ашылған. Дәрігер көмегіне жүгінген науқастар оңалту курсынан да өтеді. Олармен невропатолог, психолог және логопед мамандары жұмыс істейді. Осы жылы бөлімшеден 54 науқас емделіп шыққан. Бұрын біз инсульт алған науқастарды облыстық ауруханаға жіберетінбіз. Ал ол жерге барлық аудан тұрғындары барғандықтан ұзын сонар кезек пен дәрігерлерге көп жүк түсетін. Ал қазір ол науқастарды біз өз ауруханаға ханамызда қабылдай алатын мүмкіндік бар. Басқа жақын орналасқан аудан тұрғындары да біздің мамандардың көмегіне жүгіне алады. Мысалы, бұрын ми қан айналымы бұзылған науқастардың 4-тен 1 бөлігі ғана оңалту емін ала алатын. Бұл олар үшін өте ыңғайсыз еді. Оңалту барысында пациенттер физиотерапиядан өтеді. Электрофорез, магнитотерапия, аэрозоль терапиясы және басқа да емдік шаралар. Қазір аудан тұрғындарына қол жетімді. Ұлбике Мұсақанова осы курсты өткендердің бірі. Медициналық сақтандыру қоры бағдарламасының қатысушысы. Физиолечениялардың барлығын тегін өтіп атырмыз. Бұрын ақша төлеп өтіп, көп уақытымызды алып жүруші едік. Мінекей жақсы нәтижелерін көріп атырмыз. Сақтандырудың қандай жақсы екенін
сақтандырылған, біз өзіміз сақтандырылған есін төліп атамыз, ай сайын төлінің жатат жұмысымыз орындан. Тайынша Көпсалалы ауданаралық ауруханасында сонымен қатар осы жылы мерекелік күтім мен паллиативтік көмек палаталары ашылған. Биыл бұл бөлім 24 адамды қабылдапты. Мамандар науқастарға әртүрлі көмек көрсетеді және психологпен бірлескен жұмыс та жүргізіледі. Мы для пациента создали те условия. Біз науқасқа өз қалтасынан ақша жұмсамайтын жағдайларды жасадық. Паллиативтік көмек мерекелік күтімі палаталарында қосымша аштық. Оңалту орталығы стационар және емхана жағдайында да жұмыс істейді. Мұндай қосымша төсек орындар бізде ешқашан болған емес. Ал бұл міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры аясында бұл орталықтар науқастар игілігі үшін ашылды. Айта кету керек, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша ай сайынғы жарналарда еңбек шарты бойынша жұмыс істейтін азаматтар төлейді, және өз-өзін жұмыспен қамтығандар мен жеке кәсіпкерлер де төлем жасайды. Ал жеңілдік берілетін 15 санаттың біріне кіретін тұрғындар үшін жарна мемлекет тарапынан жүргізіледі. Олардың қатарына балалар, зейнеткерлер, көп балалы аналар мен атаулы әлеуметтік көмек алушылар кіреді. Бұрын бізге науқас инсульт алып түсе, біз оны емдеп бірден үйіне жіберетінбіз. Оған одан кейінде жақсы күтім қажет болады. Бұл туыстар үшін де қолайсыз еді. Ал қазір біз емделіп шыққан тұрғындарды бірден оңалту орталығына жібереміз. Ауруханада олар екі апта немесе одан көп уақыт қосымша ем алады. Медициналық сақтандыру қоры бағдарламасын енгізу ауданаралық ауруханада компьютерлік томография кабинетін ашуға мүмкіндік берген. Биыл онда 4000-нан астам адам тексерілді. Тұрғындар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры туралы толық мәліметті электрондық үкімет порталынан немесе тұрғылықты жері бойынша емханаға жүгіну арқылы ала алады. Аманжол Нұртазин, Жансая Қайыпова, Тамерлан Тілеубаев, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі. Өткен тәулікте коронавирус инфекциясын жұқтырудың 70 жағдайы тіркелді. Олардың 24-інде ауру белгілері бар. Соның ішінде Петропавл қаласында 25 адамда, Қызылжар ауданында 6. Мағжан Жұмабаев және Ақжар аудандарында 1 адамда тіркелсе, Мамлют пен Уәлихановта 3 адамнан. Жамбылда 15, Есіл ауданында 9, Аққайың ауданында 7 адамнан табылды. Тайынша, Шалақын, Темирезов пен Ғабит Мүсірепов аудандарында коронавирусты жұқтырудың фактісі анықталмаған. ПТР әдісімен зертханалық талдаулар эпидемиологиялық көрсеткіштер бойынша 64 азаматтан және эпидқадағалау мақсатында 5 азаматтан алынды. Жалпы өңірде індетті 7579 жағдай тіркелген. Осы күнге дейін өңірдің 40 азаматы вирустан көз жұмды. Биылғы қыс жылы әрі қарлы болмақ, бірақ кей күндері ауа температурасы күрт төмендеуі мүмкін. Төтенше жағдай департаменті мамандарының алдында тұрғындардың қыс кезіндегі қауіпсіздігін қамтамасыз ету міндеті тұр. Өңірлік коммуникациялар қызметінің кезекті брифингінде құтқарушылар журналистерге сұхбат беріп, қысқы маусымға жоспарлармен бөлісті. Құтқарушылардың айтуынша, жолдарды қардан тазарту үшін облыста 1082 техника әзірленген. Төтенше жағдайлар департаментінде 39 жол талдамайтын машина бар. Құрамына құтқарушылар, полицейлер, жергілікті әкімдік мамандары енген 14 мобильді топ құрылған. Жолдарға себуге 102 тонна құм, тас, қиыршық тас әзірленген. Облыс бойынша қар басу қаупі жоғары 396 жол учаскесі назарға алынған. Оған қоса Есіл өзенінің бойымен өтетін екі мұз өткелін де қадағалаймыз. Олар Есіл ауданының Жарғайын және Николаевка елді мекендерін байланыстырады. Екіншісі Ғабит Мүсірепов ауданының Бірлік пен Нежінка ауылдарының маңында. Есіл өзенінің ағысы қатты болғандықтан мұзы тез қата қоймайды. Көпке дейін жұқа болады. Жолда қалғандарға 300 жылыту пункті де қарастырылған. Қызылжар ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы көңіл қуантады. Биыл мұнда 300 орынға шақталған жаңа мектеп қолданысқа беріліп, көп қабатты үйлер салынып жатыр. Әлеуметтік нысандардан бөлек баспаналарда орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылған. Оңтүстік өңірлерден қоныс аударғандардың саны артып жатыр. Оларға 55 үй тұрғызылды. Қызылжар ауданында 19 ауылдық округ пен 69 елді мекен бар. Биыл ауданның бюджеті біршама өсіп 12,5 миллиард теңгені құрады. Жалпы Бескөл ауылының оңтүстік шығыс бөлігінде 3 мыңға жуық халық тұрады. Осы жылы шағын ауданда тұрғындардың өтініші ескеріліп, 300 орынға шақталған жаңа мектеп пайдалануға берілді. Білім ордасына соңғы үлгідегі заманауи жабдықтар қойылды. Сонымен бірге әлеуметтік нысандар да жөнделіп жатыр. Максимально охватили благодаря поддержке Кумарак Байши. Биыл облыс әкімінің қолдауымен Қызылжар ауданының барлық дерлік ауылдарында жұмыс
жұмыстар жүргізілді. Әсіресе әлеуметтік нысандарға көп көңіл бөлінді. Мысалы, аудандағы 25 жалпы білім беретін орта мектептің 19-ы күрделі жөнделді. Бұдан бөлек ауданда денсаулық сақтау саласы да жақсы дамып келеді. Биыл Петерфельд, Боголюбова және Знаменское ауылдарындағы медициналық мекемелер жөндеуден өткізілді. Сондай-ақ тұрғындар сапалы ауызсумен қамтылған. Электр қуатының жетіспеушілігі мәселесі де шешіліп жатыр. В Кызылжарском районе 15000 дворов. На сегодняшний день обеспечение водой. Жалпы Кызылжар ауданда 15000 аула бар. Бүгінде оның 2500 орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Сондай-ақ 12000 аула сапалы ауызсумен қамтылды. Мұнымен қоса ауданда 3 трансформатор қондырғысы орнатылды. Келесі жылы тағы 5 осындай қондырғы қойылады. Осының арқасында қарапайым тұрғындар 100% сапалы электр қуатымен қамтылады. Оған қоса биыл Кондратовка, Затон және Асанова ауылдарында электр беру желілері ауыстырылды. Оған 120 миллион теңге қаржы жұмсалды. Биыл Бескіл ауылы ауыл ел бесігі бағдарламасына қатысты. Нәтижесінде аудан орталығындағы 22 шақырым жолға асфальт төселді. Оған қоса 60 миллион теңгеге көшеге шамдар орнатылды. Ал келер жылы жұмыстар жалғасын тауып аудандағы 1500 көшенің шамы ауыстырылады. Сонымен бірге ауданның бірқатар мектептері мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында кәсіпкерге берілсе, жақында олардың қатарына Бескіл ауылының мектеп гимназиясы өтпек. Ауданда шағын орта бизнеспен айналысатындардың саны өсті. Оған қоса сүт фермалары да көптеп салынуда. Жалпы соңғы 3 жылда 4000-ға жуық жұмыс орнашылған екен. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы саласына да көп көңіл бөлінеді. Бүгінде бізде 12 сүт тауарлы фермасы бар. Оның 7-і заманауи. Келесі жылы Чапаева, Якорь және Малая Белая ауылдарында да осындай фермалар ашылады. Бұған дейін ауданда 1600 бизнесмен болған еді. Биылдағы 50 жеке кәсіпкер өз істерін ашты. Сондай-ақ Бескіл ауылының көпқабатты үйлері орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылып жатыр. Осылайша тұрғындардың өмір сүру деңгейі жақсарып жатыр. 2 жылдың ішінде мұндағы 85 көпқабатты үйдің 56-сы орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылды. Жалпы Бескілде 800 абонент бар. Раньше затрачивали около 100-120 тысяч теңге. Тұрғындар жыл сайын отын мен көмірге шамамен 120 мың теңге жұмсаушы еді. Әсіресе зейнеткерлер көп қиындық көрді. Себебі пеш жағу күшпен көп уақыт алатын. Қазір шығын екі есеге азайды. Үйдің іші жайлы әрі жылы. Келер жылы бұл жұмыс міндетті түрде жалғасады. Оңтүстік шығыс ықшам ауданындағы мектепті де жылумен қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз. Ауданда еңбек бағдарламасы да тиісті деңгейде орындалып жатыр. Еске салсақ, өткен жылы ауданға 39 отбасы көшіп келсе, биыл 50 елмен қоныс аударды. Соның арқасында ауылдардағы мектептер жабылмай, керісінше оқушылар саны артқан. Олар үшін 55 тұрғын үй тұрғызылды. Қазір оңтүстіктен келген ағайындарымыз тұрақты жұмыспен қамтылып жатыр. Сондай-ақ Подгорный елді мекенінде тәулігіне 150 мың кірпіш шығаратын зауыт салына бастады. Жобағаны 1,5 миллиард теңге. Кәсіпорынның құрылысы келер жылдың мамыр айында аяқталмақ. Мұнда 60 адам еңбек етеді. Нұрбол Балғабеков, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі. Ел көлемінде өтіп жатқан «Менің туым, менің отаным» акциясына петропавлдықтар да үн қосты. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі күні қарсаңында ұйымдастырылған шара челленджге айналды. Облыс орталығының тұрғындары көпқабатты үйлердің балкондарына мемлекеттік туды іліп патриоттық бастаманы қолдады. «Менің туым, менің отаным» челленджінің басты мақсаты мемлекеттік туды насихаттап, қазақстандықтардың туған елге деген отансүйгіштігін ояту, азаматтардың мемлекеттік туды пайдалануға және орнатуға тыйым салынған деген қоғамдағы қалыптасқан қағиданы жою. Айта кету керек, игі бастаманы Петропавл волонтерлерде іліп әкетті. Осылайша жастар халықта келе жатқан тәуелсіздік мерекесімен құттықтады. Я приняла участие в республиканском челлендже «Мой флаг, моя родина». Мен республикалық акцияға қатысуға бел будым. Туды біздің үйімнің балконын әліп қойдым. Менің ойымша, әрбір қазақстандық өз мемлекеттік рәміздерін құрметке өтейіз. Бұл челлендж біздің патриот екенімізді көрсетудің бір жолы деп білемін. Тәуелсіздік күні халқымыз үшін ең қасиетті және негізгі мейрам. Ата-бабамыз армандап өткен тәуелсіздікке осыдан 29 жыл бұрын қол жеткіздік. Осы аралықта мемлекетіміздің талай асуды бағындырып, биік белестерге шықты. Әлемге Қазақстан деген елдің бар екендігін паш етті. Нұрхан Камзин Петропавлдағы Әл-Фараби атындағы мектеп-лицейінің ұстасы. Тәжірибелі мұғалім тарих пәнінен сабақ береді. Бүгін мереке қарсаңында оқушыларына тәуелсіздіктің мәні мен маңызы жайында айтып берді. Осы тәуелсіздік жолында талай жастарымыз, батырларымыз өздерінің өмірлерін құрбан етті, жастық шақтарын қиды. Осы тәуелсіздік үшін күресіп, бүгін сол тәуелсіздіктің біз жемісін көріп отырмыз.
Тәуелсіздік алғаннан кейін өшкеніміз жанып, жоғалғанымыз табылды. Рухани құндылықтарымыз жаңа тарихи көзқарас аясында қайта қаралды. Петропавлда кезінде бір ғана қазақ мектебі болса, осы 30-ға жуық жылдың ішінде олардың саны 10-ға жуықтады. Әл-Фараби мектебі де тәуелсіздіктің алғашқы жылдары ашылған білім ордасы. Оның бәрі әрине біздің тәуелсіздік алғаннан кейін әл-ауқатымыз жақсарып, еліміздің экономикасы еңсесінен тік тұрып, халықтың хал жағдайы жақсарып келе жатқанын көрсетеді. Сондықтан бұл тәуелсіздік жылдарындағы қаламызды өткен 30 жыл бұрын салыстыратын болсақ, әрине ол жер мен көктей, еліміз дамып, қарқынды. Соған біз бәріміз куә болып отырмыз. Мектеп ұстазы Нұрқан Камзин ұлтымыздың ұлық мерекесі тәуелсіздік күні қарсаңында мектеп оқушыларына сын сағатта атты деректі фильм көрсеткенін айтты. Яғни жас ұрпақ тәуелсіздіктің қадір қасиетін терең түсінуі қажет. Айгерім Сұлтанова, Самат Есенгалиев, жаңалықтар қызметі. Бізге келіп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Қымбатты телекөрермендер, сіздерді алда келе жатқан тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Амандықпен жағымды жаңалықтармен жүздесейік.